Оралдағы Қадыр сарайда айтыскер ақын журналист Аманжол Ғұбайдулинді еске алуға арналған Сарыкөл Самар саңлағы тақырыбында кеш ұйымдастырылды. Шараға ақын деген атаққа лайық жанның мәртебесін биіктетіп, өнерін бағалай білген ағайын көп жиналды. Кеш барысында ақын өлеңдер оқылып, әндері шырқалды. Әрі-қарай әріптесім әңгімелейді. Ақынын төріне шығарып, тектіліктің тұғырынан таймаған қаймана жұрттың ізгілігі игі. Қолына домбырасын алып, айтыс сахнасында сүбелі сөзімен, орамды ойымен дараланған Аманжол Ғұбайдулиннің есімін ұлықтау ұрпаққа парыз. Мықтылық топырақтан десек, қасиетті Қамыс Самар жері толғатқан дарын иесінің шоқтығы биік. Еске түсіру кешіне келген өнерсүйер көптің көзінен сағыныштың сәулесі себілді. Талай мәрте ақындар айтысына шығып, сөз тапқырлығымен дараланған оны тұрғыластары да сағына еске алады. Аманжолды жайлы айта беретін болсақ, ол жаңағы көп деген жиындарда өзін сондай ақжарқын түрде ұстап, кісілердің біреуінде көңілін қалдырмауға тырысып, жұмыста да сондай бағытта жұмыс істеді. Жақсының жақсылығын айт, нұры тасысын демекші. Аманжол Ғұбайдулин өзінің көзі тірісінде халқы әділ бағасын берген анық. Өршіл өнер иесі ақындығымен қоса бірнеше аспапта шебер орындауымен ерекшеленді. Аманжолдар кезінде биліктен өзінің бағасын алмағанмен елдің Аманжолы болғаны қақ. Аманжолдың жаңағы Аманжолсыз кезінде той өтпейтін еді, Аманжолсыз кезінде деген оркестр ойнамайтын еді, оның деген өнерімен домбырасымен бірге өзінің қобызы да сондай өзінде сондай бір өнерлі азамат еді. Сол кездің салысы серісі десек біз артық айтпағанымыз болар. Әдеби сазды еске алу шарасының мақсаты айтыс ақынының өнерін кейінгі ұрпаққа үлгі ету, ұлттық құндылықтарымызды сіңіртіп, өнер иесінің шығармашылығын насихаттау. Бұл еске түсіру кеші осы үрдістен шықты. Лұқпан Елеу, Рүстем Ишшанов, Нұртай Батырғали, Ақжайық арнасы.